Бүгінгі саяси науқан дүниежүзілік балалар күнімен тұспа-тұс келіп отыр. Сералы Толыбеков атындағы нөмірі 3-ші ақпараттық технологиялар мектеп-лицейіндегі 2 бірдей сайлау учаскесінде балаларға арнайы сыйлықтар табысталып, ата-анасымен бірге келген бүлдіршіндермен түрлі ойындар ойнатылды. Жыл сайын 20-ші қарашада бүкіл әлем балалар күнін тойлайды. 1954 жылы Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы 20-ші қарашаны балалар күні деп жариялаған болатын. Себебі 1954 жылы бас ассамблея балалар құқығы туралы декларацияны, ал 1989 жылы балалар құқығы туралы конвенцияны қабылдады. Ел президентінің сайлау осы айтулы датамен тұспа-тұс келіп отыр. Саяси науқанға келген ата-аналармен бірге еріп келген балаларға арнайы сыйлықтар табысталып, аниматорлар олардың көңіл күйлерін көтерді. Бүгінгі сайлауға келіп едім баламмен. Мынандай керемет іс-шара өткізіп жатыр екен. Тамаша көңіл күйде тұрмын. Мерекелік керемет, жақсы. Рахмет мектептің ұжымына. Ойлаған жоқпын мынандай іс-шара болады деп. Тамаша көрген кезде қызық екен. Кірген кезде біз баламда мама, мынау не деп қуанып жатыр. Біз дауыс беремін дегенше баламыз лайықта көңіл күйін көтеріп, ойнап, сөйтіп жатыр. Рахмет көп-көп. Бүгін ел үшін маңызды күн. Бұл саяси науқан елдің болашағын айқындайтын, әрбір адамның Қазақстанның ертеңі үшін бейжай қарамайтынының айқын көрінісі болып табылады. Және осы Серғали Толыбеков атындағы 3-ші IT мектеп лицейі бүгін дүниежүзілік балалар күніне орай мектеп ауласына аниматорлар шақырып, осындай балаларға керемет көңіл күй ұйымдастырып жатыр. Бұл бір жағынан осы балалармен сайлауға келген ата-аналардың да көңіл күйін көтеріп жатыр деп ойлаймын. Барлығы қуанышты, баланың қуанышы бұл үлкеннің қуанышы деп ойлаймын. Сондықтан осындай сайлаумен тұспа-тұс келген дүниежүзілік балалар күні құтты болсын деймін. Таңғы 7-ден басталған саяси науқанға келгенде тосын сыйдың иегерлері болды. Бүгін 20-ші қараша күні дүниеге келген туған күн иелеріне сонымен қатар алғашқы болып дауыс беруші, ең жас дауыс беруші сонымен қарт дауыс беруші секілді бірқатар азаматтарға сыйлықтар табысталып, ынталандыру сыйлықтары берілді. Азамат Әуесхан, Талғат Әлменов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.